Assalamu alaikum, kurmetli görmenler. Tikelei eferde Semey Jañalıktar kızmeti. Studiyada Aslan Ertisbayev jäne surdo audarmada Jañgül Jünisova. Aldınmen andatpaga kezek berik. Dauıs beruge teñ mümkündik jasaluuda. Saylau uçaskeleri arnayı kurulgılarmen jabdıktaluuda. Kazakstandıktar mektepteki kemşilikter turalı jasırın habarlay alat. Avtorlardıñ anonimdigine kepildik berilet. Семейде дамуында ерекшелігі бар балаларға арналған тегін спорт секциялары ашылды. Үйірмелер тең мүмкіндіктер әлемі жобасы аясында іске асырылды. Елімізде ұнның бөлшек саудадағы бағасы жыл ішінде бірден 45%-ға жуық қымбаттап кетті деп хабарлайды Қазақпарат. Energyprom.kz дерегінше осы жылдың қаңтар-қыркүйегінде елімізде 2,3 миллион тонна ұн өндірілген. Ұн тартатын кәсіпорындар ішкі нарықты өніммен толықтай қамтамасыз етіп отыр. Сонымен қатар қаңтар-тамыз аралығында олар ұн экспортын 28,3%-ға арттырып, 1,1 миллион тоннаға жеткізген. Алайда ішкі нарықты ұн сату бірден 22,2%-ға дейін қысқарған. Ал өткен жылы 3,5% өсім байқалған еді. Өткен жылмен салыстырғанда осы жылдың қаңтар-тамызында да бидай немесе бидай қара бидай ұнының экспорттық бағасы қымбаттаған. Ағымдағы жылдың қазан айының қорытындысында ішкі нарықта тұтынушыларға арналған ұнның бағасы жыл басынан бері 41,3%-ға және өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 44,3%-ға қымбаттаған. Сайлау саяси маңызды науқан. Жаңа Қазақстанның болашағы үшін әрбір азаматтың дауысы үлкен рөл атқарады. Осы орайда халықтың бір кісідей сайлауға қатысуы қамтамасыз етілмек. Сондай-ақ мүгедектігі бар жандардың сайлау учаскесіне келіп, өз таңдауын жасауына жағдай жасалуда. Бұл ретте учаскелер арнайы құрылғылармен жабдықталған. Толығырақ бейнематериалда. Абай облысы аумағында алдағы саяси науқанға дайындық қызу жүріп жатыр. Бұл ретте 475 дауыс беру учаскесі қажетті жабдықтармен толықтырылып, 3290 сайлау комиссиясының мүшесі арнайы курстан өтті. Сондай-ақ мүгедектігі бар жандардың сайлау күні таңдау жасауына жағдай жасалған. Облыста бұл санаттағы 18 жастан асқан 26 мыңнан астам азамат тіркелген. Олардың 2500-і сайлау күні өз учаскесіне келіп дауыс береді. Қазірде аймақтағы барлық сайлау учаскелеріне 434 пандус, 484 кіреберістегі тактильді белгілер орнатылған, ал учаске ішінде 471 арнайы белгі қойылған. Сайлау күніне дейін олардың санын арттыру жоспарлануда. Бұл туралы Республикалық орталық сайлау комиссиясы мүшелерінің қатысуымен өткен аймақтық семинарда айтылды. Сондай-ақ сайлау учаскесі орналасқан жоғары табалдырықтары бар жеке үйлерде сайлау күні қосымша пандустар орнатылады. Және бұл күні облыс бойынша 16 көлік инватакси қызметін көрсетеді. Яғни бұл Семей қаласында 12 көлік және Аягөзде Үшеу-Шарма ауданында 1 көлік. Сондай-ақ облысқа қарасты басқа аймақтар бойынша сайлау учаскелерінде сурда мамандар жұмыс істейді. Бұдан бөлек нашар көретін адамдар үшін Брайль шрифтін пайдалана отырып трафареттер әзірленген. Көзі нашар көретін жандар үшін дауыс беру жәшігіне дейін барлық бағыт Брайль шрифтімен көрсетілген. Сонымен қатар дауыс беру трафареттері ішінде урналар Брайль шрифтімен жазылған. Мүгедектер арбасындағы жандар үшін ғимараттың алдында пандус орнатылған. Барлық есіктерде кедергілер жоқ. Олар сол арқылы сайлау учаскесіне, сайлау залына кіре алады. Ел өмірінде маңызды орын алатын саяси науқанға бір кісіге қатысу әрбір қазақстандықтың борышы. Сондықтан олардың дауыс беруіне барлық мүмкіндік жасалуда. Шуға Сұлтан Махмудова, Айдос Айтқалиев, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Жарма ауданында кезектен тыс президенттік сайлауға дайындық жұмыстары қызу жүргізілуде. Сайлау комиссиясы өкілдері сайлаушыларға саяси науқанға қатысудың талаптары мен маңыздылығын түсіндіруде. Толығырақ келесі бейнематериалда. Еліміздің барлық өңірлерінде Жарма ауданында да кезектен тыс президенттік сайлау жұмыстарын ұйымдастыру заң аясында атқарылып жатыр. Ауданда 47 учаскелік сайлау комиссиясы құрылған. Оған арнайы оқу курстарынан өтіп сертификатқа ие болған азаматтар енген. Күнтізбелік іс-шаралар кезең-кезеңімен атқарылуда. Азаматты сайлаушылар тізіміне енгізу үшін сайлаушының сайлау учаскесі аумағында тұрғылықты жері бойынша тіркеу жұмыстары аяқталған. Учаскелік сайлау комиссияларына жергілікті атқарушы органдардан мекенжай берілді. Яғни оқысердің қазір жұмыс істейтін бәрінің орындары бар. Жергілікті атқарушы орган бойынша жайнақталған тізімдері бойынша оқысерге
тизимдери, түгөл сайлаучулардын тизимдери берилди. Жарма ауданында 25180 сайлаучу бар. Яғни осы тизимдер боюнча бүгүн оксилер 5 күн боюнда, 4-үнө дейин оксилер барлык жерлерди аралап, сайлаучулардын тизимин карап, реттеп, тегиздеп туратын адамдардын турмайтын жөнүндө барын тизиммен жумуш иштеп чыкты. Жарма ауданында тизим боюнча 2295 тургунун мекен жайын аралап түшүндүрүү жумуштары жүргүзүлгөн. Барлык санаттагы дауыс берүүчүлөр үчүн колайлы жагдай жасалган. Дауыс берүү күнү мүгедектиги бар адамдар үчүн сайлоо учаскелеринин кол жетимдилигин камтамасыз этүү карастырылган. Сайлоо учаскесине барып дауыс беретиндерге арнайы кабиналар жасалган. Азыркы таңда биз дайындык үстүндөбүз. Азыр өздөрүңүз көрүп турган мына сайлоо өтөтүн зал 531-ші сайлау учаскесінде жалпы сайлаушылар саны 2295 адамды құрайды. Енді қазіргі таңда 30 күні 30-шы қазанда біз 2295 адамның списігін алдық. Осы 5 күн бойы оны барлығын қарап өңдеп шықтық комиссия мүшелерімен. Бізде кабиналардың тағы бір ерекшелігі, яғни бір кабина бізде арнайы мүмкіндігі шектеулі азаматтардың арбасы кіру үшін кеңірек жасалады. Одан кейін енді сайлау учаскелеріне орналасу бойынша айтатын болсақ, бізде 30 жерде білім беру саласы бойынша сол жерде мекемелерде орналасқан, 7 жерде мәдениет саласы мекемелерінде орналасқан, мәдениет ошақтарында 4 жерде денсаулық сақтау салалары мекемелерінде орналасқан. Президенттік сайлауға қатысып дауыс беру әркімнің азаматтық парызы. Сайлау еліміздің болашақ дамуына үлес қосудың қарапайым жолы. Дауыс беруге жармалық сайлаушылар үшін барлық жағдай жасалуда. Азамат Калимбеков, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Қазақстандық оқушылар мен ата-аналар мектеп әжетханалары жуынатын бөлмелердегі проблемалар және асханасындағы бұзушылықтар туралы оқу ағарту министрлігіне жасырын хабарлай алады. Бұл туралы Қазақпарат министрлікке сілтеме жасап хабарлайды. Айта кетерлігі, авторлардың анонимдігіне кепілдік беріліп, олар туралы ақпарат жария етілмейді. Мектеп әжетханалары мен асханаларындағы кемшіліктер туралы фото және видеоны WhatsApp және Telegram ботқа Instagram желісіндегі балаға нүкте лайық парақшасын белгілеу арқылы жіберуге болады. Сондай-ақ мектептерге осы әлеуметтік желілерге сілтемелері бар QR-кодтар қосымша жіберілді. Оқу ағарту министрлігі балалардың құқықтарын қорғау комитетінің бастамасымен балаға лайық акциясы өтіп жатқанын еске сала кетейік. Акция мектептің жақсарылына көмектес ұранымен өтіп жатыр. Сондай-ақ науқан осы жылдың 20-шы желтоқсанына дейін жалғасады. Акцияға оқушылар, еріктілер, балалар өкілдігі, мұғалімдер, ата-аналар, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері қатыса алады. Хабарымыз жалғастырамыз. Семейдегі оқу орындарының бірінде дамуында ерекшелігі бар балаларға арналған тегін спорт секциялары ашылды. Оны тең мүмкіндіктер әлемі қоғамдық қоры ұйымдастырды. Әріптесім толықтырсын. Семейде дамуында ерекшелігі бар балаларға арналған тегін спорт секциялары ашылды. Тегін үйірмелер Самұрық Қазына Траст әлеуметтік жобаларды дамыту қорының тең мүмкіндіктер әлемі жобасы аясында іске асырылды. Оның барысында Қазақстанның 19 қаласында дамуында ерекшелігі бар балаларға қолдау көрсетпек. Олардың қатарында Семей қаласы да бар. Жоба аясында шаһарымызда бойынша спорт секциясы, бейімделген футбол және инклюзивті хореография үйірмесі ашылды. Нұргүл Олжекова 2016 жылы ашылған тең мүмкіндіктер әлемі қоғамдық қорының директоры. Үш баланың анасы. Оның балаларының бірі церебральды сал ауруына шалдыққан. Сол сәттен бастап ол баласымен осындай дертке шалдыққан бүлдіршіндерді қалыпты өмірге бейімдеу мақсатында спорт секцияларын ашуды қолға алған.
Bizdin tegin sport seksiyalarımız bir neşe jıldan beri jumış jasap keledi. Menin balamnın da damuında erekşeligi bar. Cerebralda sal auruuna şaldıkkan bala tärbiyelep otırmın. Sportpen şuğuldanu arkılı balalarımız tek medicinal oñaltu gana emes, beyindelgen sport arkılı da kömek aladı. Sondayaq bizdin jobamızdın ayasında damuında erekşeligi bar balalardın atanaları jumışka ornalastırıldı. Olar ilestiruşi, jattıktırışı retinde jumış jasap jatır. Uyumdastırışlar men damuında erekşeligi bar balalardın atanalarının aytuunşa, munday jobalar jalpı inklüzivti koğamnın damuına septigin tigizetin körinet. Balama cerebralde sal auruu diagnozu koyulgan. Biz bugün arnaya balalarga arnalgan osu jobaga katsuuga geldik. Boyça bölümü bizge öte kolaylı eken tüsündüm. Ütkene tirek kıymılı buzulgan balalarga vestibulyarlık aparat salasında jaksı jattuğular bar eken. Yağne bala is kıymıldarını üylestirude üyrenedi. Секциянын ашылуу салтанаты каламыздагы экономикалык лицейде өттү. Балалар үйрмөлөрдүн жумуш менен таанышып жаттыгу жасады. Сондай-ак алар тең мүмкүндүктөр алемы коомдук корунун эстелик медалдары менен марапатталды. Рүсөм Кайратлы жана Төлөв Елжан Магзумов Семей телеарнасы. Денсаулык сактоо министрлиги тума өршүсө окуучулар онлайн окууга көшүү мүмкүн экенин маалымдады. Бир сыныпта окуучулардын 30% тума жуктурган жагдайда офлайн окууну жоюу, 10 күн ичинде сыныптарга жаңадан балдарды кабылдауга тыйым салуу усунулат. Сондай-ак бир инкубациялык кезең ичинде окуучуларды онлайн окутууга ауыстыруу жүзөгө асырылат. Санитарлык эпидемиологиялык бакалоо комитетинин маалыметинче тумоодун салдарынан алгач рет окуучулар онлайн жүйөгө көчүрүлүү мүмкүн. Алайда окуу агартуу министрлиги бул усунуш менен келишпейт. Алемде мектептерде биринчи болуп ашуу, соңгу болуп жабуу калыпташкан. Бул тууралуу UNICEF өкүлдөрү маалымдады. Биз балдардын толук сапалуу билим алуу маңызды деп саныйбыз, деди ведомство өкүлү. Буга дейин мамандар эпидемия маусумы басталгалы элде 700664247 адам тумоо жуктурганын кабарлаган эле. Абай облысының Ұржар ауданында құс белгілердің тұңғыш әлем чемпионаты өтті. Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздердің қабылданғанына 30 жыл толуына орай ұйымдастырылған жарысқа бірнеше елден қыран баптап, ит жүгірткен азаматтар жиналды. Ұлттық дәстүрді насихаттайтын сайыс туралы келесі бейнематериалда. Жүйрігат, қыран бүркіт, шқыртазы баптаған жігіттің өнерпаздары Ұржарда жиналды. Құсбегілердің әлемдік біріншілігі еліміз бойынша алғаш рет өткізіліп отыр. Оған 7 мемлекеттен, сондай-ақ еліміздің барлық облыстарынан төл өнерді дәріптегендер жиналды. Байынүлге аймағынан шыққан атақты бүркітші қыз Айшолпанның әкесі Нұрғайып ырысыл әлемдік сайысқа Моңғолиядан арнайы келген. 45 жылдан бері қыран баптайтын құсбегі талай ауқымды жарыстарда қара үзіп шыққан. Салт дәстүрімізді ерте сақтап қалдық. Бізде болғаны нағыз тауда атпен аңға шығамыз табиғи. Бұл жақтың құстары болған кішкене жатаған кішілеу болады екен, жалқышыл болады екен. Біздің жақтың құстары дәу үлкен болады. Ал Түркиядан келген Мұрат Налбат бірнеше жылдан бері қаршыға баптайды. Айтуынша өз елінде бұл дәстүр аса дамымаған. Жарысқа қатысып қазақтың құс белгілігі өнеріне тәнті болдым дейді. Fakat bizim ülkemizde çok... Türkiye'de 4 karşıgan var. Özüme kusbegilik bala gezimden ınaydı. Sonduktan şama gelgenşe damıtıp gelemin. Endi mına jarıstan keyin bürküt baptaudı üyrengim geledi. Kazakstan'dan kıran alsam degen armanım var. Bizim kendi Türkiye'de... Сайыста қолға шақыру, еркін ұшыру, шырға салудан бүркіттің ең мықтылары анықталды. Ақтық сында іріктелген қырандар қоянға түсті. Сондай қаршыға мен ителгіні кептер мен қоянға салып, баптарын байқады. Көк тәңірісі қыранды қолға үйретіп, жер тағысы түгімен ойнаттырған біздің бабаларымыздың ерекшелігі осында. Өйткені құстың тілін білу деген ода үлкен ғанибет шығар. 10 жылдан Бокпалы чамасы, содан бері осындай саяттылықпен айланысып келе жатырмын. Ауданымызда өте дамып келе жатыр деуге болады енді. Жастар өсіп келе жатыр. Бұның барлығын енді тәрбиелеу керек. Ұржар ауданында, Бестерек ауылында өткізіліп отырған ол заңдылық деп есептеймін. Негізінен мына құсбегілік осы жерде жақсы дамыған. 15-17 жылдары біз осы арада республиканың біріншілігін өткізген болатынбыз. Жүзге жуық құсбегі қатысқан әлем чемпионатында мықты тазылар да жарысқа түсті. Шырға тартылып, құмайлардың ең жүйріктері анықталды. Ал бабы мен бағы келіскен қырандардың иелеріне спорт шеберіне үміткер. Спорт шеберісінде дәреже беріліп, қомақты жүлде табысталды. Шұғыла Сұлтанмахмұдова, Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы.
Кепілсіз тұтынушылық кредит алған азаматтардың уақытында қайтармаған берешегін коллекторлық агенттіктерге беруге заң арқылы тыйым салынуы мүмкін. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі тұрғындардың құқығын қорғау үшін жаңа талап енгізілетінін хабарлады. Агенттік кепілсіз кредиттің көбеюіне байланысты онлайн несие беруді 45 күнге 50 айлық есептік көрсеткішке, яғни 153 000 теңгеге дейін шектеуді жоспарлап отыр. Өткені елде 50 айлық есептік көрсеткішке дейін онлайн несие алып қайтармай жүргендер 380 000-ға жеткен. Жалпы биыл 8 айда 434 000 азамат қарызын 90 күн өтсе де қайтармаған. Олардың берешегі 71 миллиард теңгеден асқан. Қазір Қазақстанда 230 микроқаржы ұйымы бар. Оның 30-ы тұрғындарға онлайн несие береді. Хабарымызды спорт жаңалықтарымен қорытындылаймыз. Семейде жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен студенттер арасында шахматтан қалалық жарыс өтті. Ақылмен алғырлық сынға түскен сайысқа қаламыздың оқу орындарынан 20-ға жуық жас шахматшылар қатысты. Толығырақ алдағы сюжетте. Жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен колледж студенттері арасында шахматтан өткен қалалық жарысқа 20-ға жуық жас шахматшылар қатысты. Шахмат ойыны спорттың зияткерлік түрі. Үлкен шыдамдылықты, шығармашылық тұрғыда ойлауды талап етеді. Басқа спорттың түрлеріне қарағанда бұл ойында ой жүріктігі аса қажет. Жарыс Швейцар жүйесімен айналмалы түрде 5 кезең бойынша ойнатылды. Яғни әрбір ойыншыға 20 минут уақыт берілді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, шахмат спортына қызығушылық танытқандар саны жыл өткен сайын артып келеді. Қазір енді жастардың қызығушылығы шахматқа артпаса кеміген жоқ. Өйткені біздің Семей өңірі қазір енді Абай облысы болды, шахматтан республикада жоғары орындар алады. Мен енді осы шахмат саласында 35 жыл жұмыс істеп келем, сондықтан бұны білеміз. Бірақ енді қазіргі жағдайы артқан менен көп жарыстар болмайды, білінбейтін сияқты, бірақ негізінде онлайн түрінде компьютермен әрбір жастың қалтасында ұялы телефоны бар, сол телефонмен мысалы кез келген ойынды шахмат, дойбы, тоғызқұмалақ, басқа ойындарды ойнап отырады. Сонда бұрын мысалы аптасына бір рез, екі рез дайындыққа барып немесе күнде ойнамаса да ішінара ойнаса, қазір күнделікті ойнауға мүмкіндіктері бар. Айта кетейік, шахмат турнирін ұйымдастырушылардың айтуынша негізгі мақсат Абай облысы жастардың арасында шахмат ойынын дамыту, жастардың бос уақытын тиімді өткізуге атсалысу, оларға барынша қолдау көрсету. Жалпы шахмат бұл біздің елімізде, әлемде қатты дамып жатыр. Елімізде мықты-мықты шахматшылар әлемдік чемпионаттардан орын алып жатыр. Сондықтан мына жаңадан облыс болып жатырмыз. Абай облысының жастары да шахматтан әлемдік деңгейдегі үздік спортшылардың қатарына енеді деген сенімдеміз. Ойындар өте қызықты өтті. Сайысқа қатысушылар қарсыластарына дес бермей, жеңімпаз атану үшін барын салды. Жас шахматшылар өздерінің жарысқа кездейсоқ келмегендерін дәлелдеуге тырысып, небір тамаша ойын комбинацияларын қолданды. Солардың бірі алғаш рет жарысқа қатысқан Мадияр Бәкімбаев. Оның шахматпен айналысқанына жарты жыл болған. Негізі осыдан бір жыл бұрын мен тоғызқұмалақ ойынын ойнап бастаған. Одан кейін осы 6 ай бұрын шахмат туралы көрдім, былай қызықтым. Негізі қызықты ойын, былай айтады ғой, шахмат ойыны соғыс сияқты деп бірдеңе. И бұл жерде мен әртүрлі тактика құра аламын, шабуылға шыға аламын, қорғана аламын дегендей. Шахмат мен үшін бұл жеке бір өмір секілді сияқты есептеледі. Турнир қорытындысы бойынша ерлер арасында бірінші орынды Рустам Хабдол, екінші орынды Нұрдәулет Нұрлыбеков, үшінші орынды Мадияр Бәкімбаев алды. Ал қыздар арасында бірінші орынды Балғын Түсіпбек, екінші орынды Дәурен Жігерқызы, үшінші орынды Аделия Абылқасымова иеленді. Жеңімпаздар алғыс хаттармен марапатталды. Аслан Ертісбаев, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан көре аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.